Саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 4-ші дәріс тақырыбы. Сыртқы коллоидты материалдардағы радиациялық қаулардың ассоциациясы. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталу керек. Бірінші қарастырылатын сұрақ В2, В3, В4 центрлерінің құрылымы. Қарастырылатын екінші сұрақ 3 коллоидты сызықты молекулаларының негізгі және қозған күйлерінің потенциалдық қисықтары. Номер 3-ші қарастыратын сұрағымыз сілтілі коллоидты кристалдардың X3 минус центрінің пайда болуы. Түйінаралық атомдар H центрлер. Және де коллоид иондары E центрлер. Қозғалғыш болған жағдайда 180-200 Кельвин температурада сілтілі коллоидты материалдарда тұрақты F центрлердің жинақталу эффективтілігінің температуралық тәуелділігіне байланысты. V, F центрлер негізгі радиациялық ақаулар болып табылады. Доминфорд классификациясына сәйкес В центрлер В2, В3, В4 және В7 центр түрінде белгіленетін галогендер ассоциациясы құрайды. В центрлердің құрылымы және түзілу механизмін зерттеу ұзақ уақыттан бері жүргізіліп келеді. В2, В3, В4 центрлері бойынша нақты эксперименталдық нәтижелерді алу қиындығы келесі себептермен байланысты. Сол себептерді қарастырып өтейік. Бірінші, құрылымы электронды парамагнитті резонанс әдісімен анықталған бояу центрлермен салыстырғанда V1, VK, VF, VZ центрлер және тағы басқа. Бұл центрлерде парамагнетизмнің болмауы. Екіншіден, фотоқоздыру кезінде V2, V3, V4 центрлерде диссоциация жүретіндіктен сәулелену құбылысы орын алмайды. Үшіншіден, F центрлермен салыстырғанда 0,12 электрон вольт жағдайында жартылай ені 0,16-дан 0,18 электрон вольт аралығында болатын кең жұтылу жолақтарының аз құрылымды болып келуі. В2 және В4 центрлердің құрылымын зерттеуге олардың судың ерітіндісіндегі хлор 3, бром 3 және И3 сызықты молекулаларының жұтылу жолақтарына жақын екендігі туралы мәлімет үлкен үлес қосты. В2, В3, В4 центрлерімен X3, XN молекулалары құрылымының ұқсастығы аралас шағылу спектрлері бойынша тербеліс жиектіліктерін сәйкестендіру жолымен анықталды. X3 молекулалары үшін тербеліс жиектіліктері диссоциация энергиясымен байланыстар ұзындығы есептелді. Сонымен бірге X3 молекулаларының сандық сипаттамалары X3 молекулаларының оптикалық жұтылу бойынша алынған эксперименталдық нәтижелермен сәйкес келеді. Суретте мәліметтер бойынша негізгі және қозған күйдегі сызықты симметриялық X3 молекулаларының потенциалдық энергиясының ядролар аралық арақашықтықтан тәуелді қисығы көрсетілген. Негізгі күйде X3 минус молекулалары тұрақты болып келеді. Қозған күйлер молекулалардың диссоциациясына сәйкес келеді. Хлор 3 минус, бром 3 минус және И3 минус молекулаларындағы, яғни мына көрсетіліп тұрған ауысу энергияларының теориялық есептеулері сәйкесінше 4-6 электрон вольт, 4-1 электрон вольт және 4-1 электрон вольт болатынын көрсетті. Яғни ертіндідегі X3 минус молекулаларының
хлор үш минус үшін 5-те 39 электрон вольт, бром үш минус үшін 4-те 66 электрон вольт, и үш минус үшін 4,129 электрон вольт, және 3,49 электрон вольт интенсивті жұтылу жолақтарының табылуы мына ауысуларына байланысты болуы мүмкін. Енді жаңа жоғарда айтылған суретте дедік қой, міне мына суретке назар аударып қараңыздар. Бұл суретте хлор 3 минус, бром 3 минус және йод 3 минус 3 коллоидты сызықты молекулаларының негізгі және қозған күйлерінің потенциалдық қисығы көрсетілген. Назар аударып қарасаңдар, бірінші суретте хлор 3 минус, екінші суретте бром 3 минус және де и үшінші суретте и 3 минус көрсетілген. Центрлер. Так. Хлор үш минус, бром үш минус, және и үш минус зытты симметриялық молекулалардың шеткі ядроларының арақашықтығы теориялық түрде есептелген, және сәйкесінше келесі мәндерге ие. 5,108 ангстрем, 5,144 ангстрем, және 6,122 ангстрем. Тәжірибе жүзінде бром үш минус, және и үш минус үшін эксперименталды анықталған арақашықтық 6,106 ангстрем, және 5,108 ангстрем. Сонымен қатар олар теориялы есептелген шамаларға жуық. Хлор 3 минус, бром 3 минус, және хлор 2,0, бром 2,0 молекулаларының жұтылу спектрлерінің X сәулеленген хлор, бром, В2 және В4 центрлерінің жұтылу спектрлерімен салыстыру нәтижесінде Лущиктің монографиясында көрсетілген. Оған назар аударып та қарап шығуларыңызға болады. В2 және В4 центрлерінің құрылымы туралы барынша нақты мәліметтер аса таза калихлор, калибром, рубидибром және цезибром кристалдарын зерттеу кезінде алынды. Алынған нәтижелер шолуда жалпыланған бірінші кестеде В2, В3 және В4 центрлерінің жұтылу жолақтары максимумдарының орналасуы, кристалдық тордағы бағдарлануы және барынша нақты үлгілері көрсетілген. Сонымен бірге сулы ерітіндідегі X3 минус молекулаларының және кристалдардағы XE иондары жұтылу жолақтарының максимумдары берілген. X3 минус молекулалар аймағындағы жұтылу жолақтарына Е центрлер X3 минус центрлер деп атау келісілген. В2 және В4 центрлер X3 минус центрлер тобына жатады. X сәулелендірілген сілтілі коллоидты материалдар жоғары дозалар мен температураларда пайда болатын В3 центрлер В3 центрлерге қарағанда күрделі коллоид агрегаттары болып табылады. Енді мынау бізде жаңа айтылып отырған кестеміз, осы кестеге назар аударып қарайтын болса, бұл кесте сілтілі коллоидты кристалдардағы В центрлерінің мүмкін болатын үлгілері мен жұтылу жолақтары максимумдарының орналасуы. Мына жерде міне кристалдар берілген: калихлор, калибром, калийод және үлгі. Және де соларға сәйкес В3, В2, В4 және де X3 минус центрлеріміз көрсетілген. Калибром және калийод үшін В3 центрлерінің жұтылу жолақтары қатты аргон матрицасында түзілетін және түзілетін бром 2 және де 2 минус И2 және де 2 минус молекулаларының жұтылу жолақтарына ұқсас,
хлор үшін жүргізілген корреляция калихлор кристалындағы, яғни жаңағы хлор екіміз молекуласының жолағы 5,93 электрон вольт калихлордағы VH центрлерінің бұл жерде яғни 5,85 электрон вольт жағдайындағы жұтылу жолақтары орналасуына жақын болу мүмкіндігі екендігін көрсетеді. X3 минус центрлерінің құрылымын зерттеуде, яғни сіртілі галоидты кристалдар торында, X3 минус молекуласының орналасу ерекшелігін қарастырғанда, яғни бұл жерде тордың қандай түйіндерінде орналасқан, қандай эффективті зарядқа тең екені қарастырған кезінде, келесі тәжірибелік мәліметтердің үлкен маңызы болады. Лущиктің жұмыстарында V2 центрлерінің түзілу саны термиялық бұзылған. H центрлер санының квадратына тура пропорционал екендігі көрсетілген. Бұл V2 центр қос H центрлерінің өзара әрекеттесуінен пайда болуы мүмкіндігі туралы айтады. Оптикалық бағытталған дихроизмді зерттеуге арналған тәжірибелер калихлор, калибром, рубидибром және жарық центрленген кубтық сілтілі галоидты кристалдардың V2 және V4 центрлері 1,00 осьтері, яғни катион анион бойынша бағытталған. Лущик пен Эланго эксперименттерінде калибром, калихлор және рубидибром кристалдарындағы V2 және V4 центрлерінің фотобұзылу кезінде H центрлерден басқа VF, X2 минус АК0 және кейде ВК центрлерде пайда болатыны дәлденді. Сілтілі галоидты кристалдардағы X3 минус центрлерінің фотодиссоциациясы өнімдерін зерттеуге арналған тәжірибелер келесі қатаң реттілікпен өткізілді. X2 минус бірлестіктерін жою үшін кристалл төменгі температурада, яғни 80 кельвин кезінде, рентген радиациясымен 350 кельвин температураға дейін қыздырылды. Кристалда 360-400 кельвин температураға төзімді термиялық бұзылмаған хлор-3 минус V2 центрлер қалады. Осыдан кейін кристалл қайтадан 80 кельвинге дейін суытылып, X3 минус центрлерінің жұтылуына сәйкес келетін ультракүлгін радиация әсерінде болды. Бұдан температуралық люминесценция қисығы зерттелініп, нысанада X3 минус центрлер H, VF, хлор-2 минус, АК0 және ВК центрлерінің бар екенін көрсететін H, А, ВК және ВФ центрлерінің максимумдары анықталды. Бұл X3 минус центрлерінің құрамына, яғни катионды вакансия ВК H центрлерінің енетін дәлелдейді. Енді мына суретке назар аударып қараңыздар. Бұл жерде сілтілі галоидты кристалдардың хлор-3 минус центрлерінің түрлі үлгілері көрсетілген. Және де бірінші механизм бойынша мұндай центрлер типі экситон ыдырауы кезінде пайда болатын 2H центрінің жақын катиондық Френкель анион ақауының жұбымен әрекеттесу кезінде түзілетін мына реакциядан байқауға болады. Яғни бұл сурет сонымен қатар сілтілі галоидты кристалдардағы галогендердің екі қозғалмалы атомдарының өзара әрекеттесу кезінде X3 минус центрлерінің пайда болуы үлгісі. Егер сәулелендіру әлде қайда жоғары температурада өтетін болса, онда экситонның ыдырауы кезінде кеңістікте бөлінген катионды френкельдік ақау жұптарының түзілуі және олардың негізінде кристалл көлемінде Me плюс Xe минус дипольдерінің және таза X3 минус АК0 центрлердің 2H центрімен өз әрекеттесулердің пайда болу ықтималдығы артады. Яғни оның реакциясы мына жерде сіздерге көрсетіліп тұр. Бұл реакцияның алғашқы кезеңі VF центрлерінің пайда болуы деп жорамалданады. Оның реакциясы мына сіздерге көрсетілген.
суретте x3 минус центрлерінің түзілуінің екінші механизмі көрсетілген. Бұл механизм бойынша экситонның аниондық френкельдік ақау атырауынан пайда болатын екі аш центрлерінің әрекеттесуі кезінде торда реакция бойынша x3 минус ак 0 центрлерінің және түйінаралық жұптардың пайда болуымен жүретін локальды қайта құрулар болуы мүмкін. Не оның да мына жерде реакциясы көрсетілген. Енді x3 минус молекулалар мен ми плюс xи минус түйінаралықтар бір әрекетте пайда болатындықтан x3 минус ак 0 ми плюс xи минус центрлерінің түзілуін күтуге болады. Мұндай механизмнің жүзеге асу ықтималдығы тордағы түрлі ақаулар маңайында арта түседі. x3 минус ак 0 ми плюс xи минус центрлерінің пайда болуына қолайлы шарттар орындалса, таза x3 минус ак 0 центрлер, мысалы электрондармен сәулелендіру барысында бірінші ретті түзілген центрлерінің бұзылуы кезінде босатылған катиондық вакансия негізінде пайда болуы мүмкін. Сәулелендіруден кейін аш-аш әрекеттесуі кезінде пайда болатын x3 минус ак 0 ми плюс xи минус құрылымды центрлерінің тікелей табылуы тұрақты тордағы аш центрлерінің өзара әрекеттесуі кезінде кристалдық тордың қайта құрылымының белгісі болуы мүмкін. Енді бүгінгі дәрісімізге арналған дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз В2, В3, В4 центрлер бойынша нақты эксперименталдық нәтижелерді алу қиындығы қандай себептермен байланысты. Екінші сұрақ В2 және В4 центрлерінің құрылымы туралы мәліметтер қай кезде алынды. Және де үшінші сұрақ Лучик пен Ланг эксперименттерінде пайда болатын қандай центрлер. Төртінші сұрағымыз x3 минус дегеніміз не? Яғни ол қандай центрлер? Және де бесінші сұрағымыз сілтілігалоидты кристалдардағы V центрлерінің мүмкін болатын жұтылу жолақтары максимумдарының орналасуы қандай? Және де бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Дәрісіміз осымен аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.